Елімізде танымал вайнерлер қаржы пирамидасын құрды деген күдік келінді. Әлеуметтік желіде түрлі компанияны жарнамалап жүрген блогерлер Мейіржан Төребаев, Әзім Сайтбаев пен Мейірхан Шерниязовқа қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеу басталған. Егер олардың кінәсі дәлелденсе, 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Алматы қаласының тергеу сотының қаулысымен азаматтар Төребаев пен Шерниязовқа қатысты кепіл түріндегі бұлтартпау шарасы қазіргі таңда қанағаттандырылды. Ол кепіл сомасы 1000 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Азамат Апсайдовқа қатысты сырттай қамауға алу туралы өтініш хаты қанағаттандырылды. Яғни қазіргі таңда үшінші азамат осы еліміздің аумағында емес, Қазақстан территориясына келген кезде оны қамауға алады. 4 ай бұрын 160 адамның 2 миллиард теңгесін алдап қалтасына басты деген күдікпен Мудараба Капитал компаниясының басшысы ұсталған болатын. Бүгін күдіктілердің тізіміне енген үш вайнер осы Руслан Буркановпен бірге жарнама ролигін түсіріп жұртты қаржыны обонға еселеп алыңдар деп шақырған. Нақтырақ айтсақ, Астекс Кизет компаниясы халыққа мемлекеттік сатып алумен айналысып, әр азаматқа ай сайын салған ақшасының 20% төлеп отырамыз деп сендірген. Ортада делдал Мудараба Капитал мекемесі де болған. Өткен жылы салымшылар сан соғып қалғандарын түсініп шу шығарған болатын. Содан кейін қаржы пирамидасын ұйымдастырған Астекс Кизет компаниясының директоры Алмаз Құрманғалиев те қамалған еді. Сотқа дейінгі тергеу әлі жалғасып жатыр. Күдіктілердің қатарына кірген блогер Мейіржан Төребай бұл істе керісінше жәбірленушімін деп ақталды. Алайда құйтырқы әрекеті әшкере болған компанияның құрылтайшысы болған жасырмайды. Мекемеге құйған 10 миллион теңгемді қайтара алмадым деген вайнер прокуратураға арыз жазыпты. Мен ештеңкені ұйымдастырғанда ашқанда жоқпын. Компанияның қатысушысы һәм құрылтайшысы болдым. Бірақ өткен жылы шығып кеткем. Өйткені мен де салымшылармен бірге осы мекемеге ақша құйып, жәбірленуші ретінде полицияға арыз жаздым. Маған тағылған айып негізсіз. Адвокатым тиісті органдарға арыз жазды.